сәлеметсіздер ме қымбатты көрермендер Свай рецепті каналына қош келдіңіздер бүгін мен сіздерге үй жағдайында ә, тауықтан сосиска жасауды ұсынғым келіп отыр жасалу жолы өте оңай және керемет дәмді болып шығады егер сізге дүкеннен химиялық әртүрлі қоспалар бар ә, шұжық немесе сосиска алғанды ұнатпасаңыз бұл рецепт сізге арналады бізге керекті заттар бұл тауық төс еті жуа сарымсақ бір жұмыртқа ә, және тұз бен бұрыш керек болады сарымсақ ұнатпайтындар мүлде сарымсақ қоспаса немесе сарымсақтың жартысын ғана қосса болады блендерімізді алып тауық төс етін саламыз блендеріңіз жоқ болса мясорубка қолдансаңыз болады келесі болып жуамызды кішірек бөліктерге бөліп аламыз осындай етіп және тауымызға қосамыз және сарымсақты да солай етіп кішірек етіп бөліп аламыз бір жұмыртқамызды құямыз дәміне қарай тұз және бұрышымызды себеміз егер қаласаңыздар кішкене еріңізге ұнайтын дәмдеуіштерді де себіп жіберсеңіздер болады ал енді барлығы бір келкі консистенция болғанға дейін жақсылап блендерлейміз Не осындай тауықтың фаршы сияқты ә, болып бір келкі консистенция болып шығады осындай ас үй пленкасын аламыз қатты ұзын емес етіп ашып керекті көлемде кесіп аламыз пленкамыздың бір шетіне осылай етіп екі қасықтай салмамызды салып аламыз кішкене осылай жайын қараймыз. қатты ұзын етіп жаюдың қажеті жоқ шет жағынан әжептәуір үлкен орын қалу керек өйткені қазір орағанда шет жағынан шығып кетпеу керек ал енді кленкамыздың қысқа жағын осылай көтеріп рулетті ораған сияқты етіп осылай жаймен пакетті ішіне кіргізбей көтеріп тұрып ораймыз және толықтай пакет пленкамызға орап аламыз екі жағын ұстап тұрып осылай етіп дөңгелетеміз сонда ішіндегі салмамыз жиналып ішіндегі ауасы кішкене тарқалады және шет жақтарындағы пленка оралып ішінен етіміз салмамыз шығып кетпетінде болады оралған пленкамызды енді осылай етіп байлап алуымыз қажет Өткені пісіріп жатқанда етіміз шашылып ішінен шығып кетуі мүмкін тағы да бір рет көрсетейін осындай етіп пленканы кесіп алдым шет жағына осылай еті, тауық етін салып алдым пленкамыздың қысқа жағынан осылай етіп көтеріп кішкене етімізді ораймыз пленка ішінде қалып қоймау керек толықтай пленкамызға орап аламыз шет шағын ұстап тұрып осылай үстелде дөңгелетіп жүргіземіз шет шақтары оралды ал енді сол шет шақтарын байлап аламыз барлық ә, салмамызды осылай етіп пакеттерге салып ә, орап алдық ал енді қайнап тұрған суда 15-20 минут пісіріп аламыз піскеннен кейін сыртынан пакетті алып жеберсек болады осындай болып шығады немесе тапада кішкене май құйып ә, барлық жақтарын қызартып қорып алсақ та болады ә, сонда әдемірек және ә, қызарып әдемі болып шығады Қорсаңызда міне осындай болып әдемі болып шығады міне барлық сосискаларымызды осындай етіп қызартырып қуырып алдық қараңыздар қандай керемет болып шықты ең бастысы ешқандай қоспалар жоқ химиялық қоспалар жоқ балаларыңызға да беруге болатын сенімді сосиска болып шығады сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер өте дәмді шығады барлық отбасы мүшелеріңізге ұнайды міне сіздерге осындай кетчуппен берсеңіздер де болады кесіп ішін көрсетейін міне осындай өте нәзік өте жұмсақ сондай дәмді болып шығады жас балалар да ә, жақсы жей алады бұл сосискиді астарыңыз дәмді болсын